Армысыздар, эфирде онлайн сұхбат. Бүгін бізде қонақта Қарасай аудандық санитарлы-эпидемиологиялық бақылау басқармасының басшысы міндетін атқарушы Айгүл Сатыбековамен әңгімелесетін боламыз. Айгүл ханым, байланыс бізде қалай екен тексеріп алайық. Даусым дұрыс естіліп тұр ма? Сіздің де даусыңыз жақсы естіледі. Аудандағы эпид-ахуал қалай болып жатыр қазір? Сіздер қалай дегенмен мынау мегаполиске жақын орналасқан біздің бірден-бір облыстағы аудансыздар, біз сіздердің жағдайларыңызға алаңдаулымыз. Қазір осы аудан аумағында пандемия басталғалы бері зертханалық зерттеу қорытындысымен расталған 265 коронавирус инфекциясының жағдайы тіркелді. Оның ішінде 265 жағдайдың ішінде 50-і симптоммен, ал 215 жағдай ол симптомсыз. Сырқаттанушылық тіркелген адамдардың бәрі бақылауға алынып, ол кісілермен қарым-қатынаста болған 1203 адам ПЦР әдісімен зерттеліп, медициналық бақылауға алынып, үй карантинінде болды. Ошақтарда бүкіл эпидемиялық іс-шаралар жүргізілді. Дезинфекциялау жұмыстары жүргізіліп, үлкен жұмыстар атқарылды. Қазіргі таңда аудан аумағында эпидемиологиялық ахуалды тұрақты деуге болады. Дәл қазір қанша адам ауырып жатыр? Дәл қазіргі уақытта екі апталықты алсақ 10 адам ауырып жатыр. Көбісі 10 адам тіркелді. Ересек адамдар ма, көбісі әлде балаларда бар ма? Қазіргі ересек адамдар. Аудандағы аппараттар жағдайы қалай? Қанша өкпен желдету аппараттары бар, осыған тоқталып өтсек, өйткені бірінші толқында, бірінші жағдайда енді аузы күйген үріп ішеді дейді ғой, екінші толқынға дайындықтарыңыз білгіміз келеді. Біздің өзіміздің ауданымызда, Қаскелең қаласында жұқпалы аурулар ауруханасы орналасқан. Ол аурухана бүкіл құрал жабдықтармен, төсек орындарымен қамтамасыз етілген, 28 өкпені желдету аппаратымен қамтамасыз етілді. Оны қалай қамтамасыз еттіңіздер? Мемлекеттен қаржы бөлінді ма? Әлде демеушілердің көмегі де бар ма? Арасында үлесі бар ма? Мемлекеттік қаржыдан да бөлінгені бар. Және жаңағы демеушілердің де үлесі бар, арасында. Балабақшалардың жағдайы қалай? Қазір қалай жұмыс жасап жатыр балабақшалар? Балабақшаларымыз 15 баладан құрылған кезекші топ бойынша жұмыс атқаруда. Қазіргі уақытта ол балабақшалардың барлығы санитарлық талаптарға сәйкес жұмыс атқарады. Антисептиктармен қамтамасыз етілген, туннельдермен қамтамасыз етілген. Балалар келген уақытта таңғы сүзгі дейді ғой, фильтрдан медициналық қызметкер өткізіп, балаларды балабақшаға қабылдап, тепловизормен күнделікті температураларын өлшеп отырады. Аудандағы орта және шағын кәсіпкерліктегі жағдай қалай қазір кезде? Қаулы бойынша қандай шектеулер енгізілген оларға? Олар қалай жұмыс жасауы керек? Қазіргі уақытта шағын және орта бизнес Алматы облысының бас мемлекеттік санитар дәрігерінің қаулысына сәйкес талаптарға мен жұмыс істейді. Қоғамдық тамақтану орындарының жұмыс уақыты белгіленген. Сенбі жексенбі күндері жұмыстары тоқтатылады. Мына базарлар, жабық базарлар дейміз ғой. Ол жабық базарларда жұмыстары тоқтатылып, тек қана открытый базарлар жұмыс істейді. Облыс бойынша, тіпті облыс емес, еліміз бойынша үлкен базар, Алтын Орда базары сіздердің ауданда орналасқан ғой, ол да сенбі жексенбі күні жұмыс жасамай тұр ма қазіргі кезде? Жабық павильондар жұмыс атқармайды. Ашық павильондар ғана жұмыс істейді. Ашық далада орналасқандар. Жабық павильондарлығы жұмыс тоқтатылады. Жаңа сіз 265 жағдай осы уақытқа дейін тіркелді деп айтып өттіңіз ғой. Бұлай шамалап, сараптап алған кезде сол адамдардың көбісі аудан орталығынан шыққан ба? Жоқ әлде шалғай ауылдардың да үлесі бар ма бұл жерде? Бұл санда. Көбінен де ауылдар. Үлес салмағы көбісі аудан орталығына келеді. Яғни халықтың тығыз орналасқан жерінде ғой, иә? Қарасай ауданында
ауылдық округтен бөлек арнайы саяжайлар да бар, иә? Кәдімгі көп саяжайлар. Ол жерде 4 мезгіл бойы адамдар тұрады. Саяжай деген жаңағы аты бар болғанмен, ол кәдімгі ауыл секілді тұрады. Сол жердегі тұрғындарға жағдай қалай олардың? Өйткені ол жерде көп кейбір жерде интернет тартпайды ғой. Түсіндіру жұмыстары қалай жүргізіліп жатыр? Түсіндіру жұмысы енді бізде ауданда мониторинг тобы жұмыс істейді. Мониторинг тобымен рейдқа шыққандықтан халық арасында түсіндіру жұмыстарын жүргіземіз. Сонымен егер әлеуметтік желілер болмаса, бұқаралық ақпарат құралдары арқылы түсіндіру жұмыстарын жүргіземіз. Бұқаралық ақпарат құралдары ол аудандық газет па көбінесе? Аудандық газетіміз. Мемлекеттің бас санитары бекіткен қаулыда қазір қашықтан жұмыс жасау, яғни жұмыс үлесінің 60-40% сақтау бекітілген, арнайы бөлім бар сол туралы. Осы бекітілген қаулы бойынша жұмыс жасап жатқан мекемелерді атап айтсаңыз. Енді бұл қаулы бойынша көбіне штаттық кестесіне сәйкес 30 адамнан жоғары болса, қашықтықтан жұмыстауға 60% кету керек. Бұның көбіне мемлекеттік мекемелерде қызметкерлер қашықтықтан жұмыс жасауға бұйрық арқылы шығып 60% қашықтықтан жұмыс істейді. Мемлекеттік мекеме қызметкерлері. Мемлекеттік мекемелер, иә, көбінесе. Айгүл Мадиярқызы, мынаны анықтап алайықшы. Иә, бас санитардың бекіткен ережесі бар. Оны сіз де білесіз, мен де білем. Жаңағы өзіңіз айтқан секілді халыққа түсіндіру жұмыстары жүргізіліп жатыр бұқаралық ақпарат құралдары. Дегенмен де тәртіп бұзушылық бар ғой. Қай салада көп кездеседі тәртіп бұзушылық? Және қай тәртіптер көп бұзылады? Осыған тоқталып өтсеңіз. Қандай тәртіптер көп бұзылады? Тәртіп бұзушылықтар әрине әлі уақытқа дейін бар. Жаңағы айтып өткенде біздің ауданда 11 мониторинг тобы құрылған. Сол 11 мониторинг тобы күнделікті жұмыс атқарады, рейд жүргізіп. Соның нәтижесінде рейд қорытындысы бойынша көбіне біздің азаматтар маска тағу режимін бұзу көп кемшіліктері, арақашықтықты сақтамау, әлеуметтік арақашықтықты сақтамау талаптарын бұзуы көбіне сол кемшіліктер болып шығып жатыр. Той жиындар шы? Той жиындар да ол анықталу жағдай бар. Міні жаңағы түсіндіру жұмыстарын жүргізіп жатырмыз ғой. Біздегі айтып жатқанда бұқаралық ақпарат құралдары арқылы, әлеуметтік желі арқылы адамдардың көп шоғырланған жеріне бармау, той томалақ өткізбеу дегенде. Бірақ та сол жағдай әлі де біздің халықтың арасында ол кемшіліктер кездесуде. Дәрігерлер ауырды ма осы індетпен сіздерде? Пандемия басталғаны біздің аудан бойынша 25 дәрігерде тіркелді осы сырқаттанушылық. Қазір олардың жағдайы қалай? Ол кісілердің сырқаттанған уақыты наурыз айында болған. Қазір жағдайлары барлығы жақсы, ешқандай шағымдар жоқ. Енді біз қазір бүкіл әлем боп ковидке қарсы вакцина, яғни екпені күтіп отырмыз. Жаңағы сараптама нәтижесі жақсы шықса екен деген секілді. Осы екпе жайлы түсіндіріп өтсеңіз. Енді екпе жағдайына келсек, егер вакцинаның барлығы шығып, екпелендіру жүргізу болса, шетінен ол жақсы болушы еді деп ойлаймын. Себебі бір эпидемиолог ретінде бұл осындай бір үлкен індеттің алдын алу болушы еді. Бұл індетті кәдімгі түсіндірген кезде, ғылыми мақалаларды оқыған кезде, бұл індет енді адамзат өмірінен кетпейді. Кәдімгі басқа да инфекциялық аурулар секілді қала береді деген пікір айтады. Сіз бұған не дейсіз? Бұдан құтылудың жолы қалай? Енді ол жағынан не дейсіз? Бұл індеттен біз қалай құтыламыз, қалай арыламыз? Енді дәрігер тарап ретінде айтқанда бұл індеттен құтылудың ең басы бір жолы енді халықтың өзін сақтанып жүру, қорғану, талаптарды орындау. Кішкентай бір неге мезгілге болса да бір сырқаттанушылықтың деңгейін түсіру мақсатында. Егер екпе пайда болса, сіз біріншілердің қатарында болып салдырар ма едіңіз ковидке қарсы екпені? Салдыратын едім.
Яғни оған күдіктенбейсіз, мамандардың дұрыс жұмыс істеп жатқанын, тәжірибені дұрыс жасап жатқанына сенесіз ғой. Иә, сенеміз. Бұны сұрап жатқаным, ковидке қарсы, яғни беймәлім біз үшін ауру, енді біліп жатқан, енді танысып жатқан қатерлі індет былай қойғанда қарапайым кәдімгі тұмаудың өзіне індет салдырмайтындар бар. Яғни тегін саламыз, сен сондай әлеуметтік топқа жатасың деп айтқан күннің өзінде бас тартатындар бар. Әлде сіздерде ондай жоқ па ауданда? Екпесіне, тұмау екпесіне бас тартқандар бойынша. Міне, биылғы жылы тұмау екпесіне бүкіл адам екпесін алып бас тартқандар болмады. Оның да бір себебі осы коронавирус инфекциясының алдын алу мақсатында халқымыз тұмауға қарсы екпеден өтті. Яғни тұмауға қарсы екпені салдыру коронавирустың алдын алуға көмектесе ме? Жоқ, енді көмектеспейді ғой, ол ше оған. Бірақ та бәрібір тұмаудың белгілері, себеп симптомдары да сол ғой, адамның дене қызуы көтеріліп деген денесімен. Сол себепті одан ары асқындырып алмас үшін тұмау сырқаттанушылығынан барлығы толып екпеден өтті. Сонымен қатар болмады. Сонымен қатар енді тұмау да ол, біз жай тұмау деп қарай салған күннің өзінде ол да бір кәдімгі инфекция ғой. Ал қазір ковид індет жүріп жатқан кезде тұмау бір адамның бойында бірнеше инфекцияның болуы ол оның күресуіне де кері әсерін етуі мүмкін, иә? Яғни ол тұмаудан сақтанса екпе арқылы ковидпен күресу оңайырақ болады. Мен дұрыс түсіндім ба? Осыны маман ретінде сіз тәпіштеп түсіндіріп берсе деп ойлағанмын ғой. Әрине, ол тұмаумен ауырғанда да жаңағы айтып өтіп жатқандай белгілер ұқсас. Егер тұмаумен ауырып мен қоса тағы ковид сырқаттанушылығы басталса да, ол адамға әрине өте ауыр түрде өтеді ғой. Денсаулығына ауырпалы түседі. Сондықтан тұмаудың вакцинасын алу сол дұрыс алдымен. Тұмау сырқаттанушының алдын алу мақсатында. Жаз кезінде, мектеп басталатын кезде халық арасында мынандай ақпарат жүрді. Бұл вирус ендігі кезекте екінші толқын балаларға көбірек қауіпті екен деп. Балалардың бұл жаңағы індетті көтеру қарсы тұруы қаншалықты, және ковидке қарсы балалармен күрес жағдайындағы жұмыс туралы айтып өтіңізші. Бізде жаңағы тіркеліп өткен 265 сырқаттанушының ішінде осы пандемия басталғалы бері балалар арасында 31 сырқаттанушылық тіркелді. Бірақ та бүкіл 31 сырқаттанушылықтың барлығы симптомсыз жағдайда өтті, жеңіл түрде. Енді оның да балалардың барлығы симптомсыз өткен жағдайда осы организмдер жас болғандықтан иммундық жүйелерінің арқасында симптомдары болмай жеңіл түрде өтіп, үй карантинінде болып, медициналық бақылауда болды балалардың барлығы. Қазір ол кісілердің барлығы жағдайы жақсы, денсаулығы жақсы, денсаулықтарына шағымдары жоқ. Симптомдар деп айтып қалдыңыз, бірнеше мәрте осы сөзді айттыңыз. Қазір біз вирусқа қатысты симптомды және симптомсыз деген екі сөзді естіп жүрміз. Симптомсыз жаңағы ковидті, індетті жұқтырған адамның симптоммен ауыратынан айырмашылығын бір қарағанда байқауға бола ма? Осы екеуін парықтап беріңізші маман ретінде. Енді симптомсыз науқастарды былай қарағанда оны анықтау мүмкін емес, ол кісілер анықталады жаңағы ПЦР әдісімен зертханалық зерттеуге анализ тапсырған уақытта анықталып жатады. Ал симптомды жағдайда ол науқастардан бір қарағанда шағымдар болады, мысалы дене қызуын көтерілу, жөтелдің пайда болуы, жаңағы иіс сезбеу, дәм сезбеу деген шағымдар пайда болады. Аурудың жаңағы індеттің адамда симптомсыз немесе симптомды болуы ол иммунитетінің мықтылығына байланысты ма, жоқ әлде ол жаңағы вирустың мутациясына байланысты ма? Неге біреуде симптоммен, ал енді біреуде симптомсыз? Иммун жүйесінің жағдайына байланысты ғой. Яғни иммунитеті мықтылар ол байқамауы мүмкін, иә, ауырып жүрген және жұқтырып жатқан.
Яғни иммунитеттері жоғары болса, жеңіл түрде өтеді. Дәрі қоры сіздер жеткілікті ма, мынау екінші толқынға? Иә, дәрі қоры ауданда қамтамасыз етілді, ауруханалар да, жаңағы дәріханалар да, жаңағы дене қызуына арналған дәрілермен бәрімен қамтамасыз етілді. Мынау жаз кезінде әртүрлі ем шаралар қолданып кетті. Кейбіреулері қойдың сорпасын ішкен дұрыс екен деген секілді ақпарат тарады. Енді бірі әлі күнге дейін қымыз шұбат ішу керек деген секілді дүниелер айтып жатады. Сонымен қатар жаз мезгілінде Қытайдан келген дәрілердің таралу фактілері тіркелген. Осы туралы айтыңызшы, осындай факт сіздерде болды ма? Сіздің танысыңыз бар ма Қытайдың дәрісін ұстап осынан емделдім деген? Ондай адамдарды көрген кезде қандай кеңес айтар едіңіз? Енді ондай өзінің жеке танысым болған жоқ, үйістіп Қытай дәрісімен емделдік дегенде, енді біздің ауданның арасында да ондай халық арасында Қытай дәрілері туралы әңгімелер болған жоқ. Бірақ та кеңесіміз мамандандырылған дәрігерге барып, сол дәрігердің кеңесі бойынша ем шара қолданған дұрыс. Жалпы негізі бір адамның COVID індетін жұқтырған адамның бұл аурудан сауығып кетуіне қанша қаржы бөлініп жатыр сақтандыру полисінен қазіргі кезде? Енді ол сақтандыру полисінен бөлінген қаражаттары қандай емдеу шараларын тағайындайды, қандай дәрі дәрмектер тағайындайды, сонысына қарай. Нақтанды жоқ айта алмаймыз. Өзінің ем шара қолдану тәсілдеріне байланысты. Енді қаскелең қаласы, қаланың өзі, жаңа біз айтқандай, аудан жалпы Алматы қаласымен шектеседі, қаскелең қаласы да мегаполиске жақын орналасқан, дегенмен ауданның өзінде шалғай орналасқан аймақтар бар. Осы шалғайда орналасқан сіздердегі елді мекендерді орталыққа жеткізу, олар егер COVID-ке шалдықса жатқызу, оқшауландыру мәселесі қалай жүйеленген? Бізде енді 28 жедел жәрдем көлігі бар. Егер шалғай орналасқан ауылдық аумақтарда, саяжайларда коронавирус жұқпасымен науқастанған адам болса, жедел жәрдем шақырып, сол арнайы жедел жәрдем мобильді топпен бірге барып, осы ауруханаға жеткізер, жұқпалы аурулар ауруханасына. Мамандар тапшылығы бар ма? Дәрігерлердің жағдайы қандай? Дәрігерлерге қатысты сұрап отырмын маман тапшылығы дегенде. Дәрігерлер, мамандар жағынан енді ондай тапшылық жоқ қазіргі уақытта. Енді жұмыстарын атқарып отыр. Егер де мынандай пандемия болып, екінші толқын басталып, тапшылық сол уақытта болмаса, қазіргі уақытта бәрі дұрыс. Айыппұл салу мәселелері сіздерде қалай жүзеге асып жатыр? Қанша осы уақытқа дейін айыппұл түсті білесіз ба? Ауданға тәртіп бұзуға байланысты, санитарлық тәртіптерді бұзуға байланысты. Енді мониторинг топтың құрамымен тексеріс жүргізген барысында осы санитарлық дәрігердің қаулыларын бұзылуы бойынша бізде әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің 425-ші бабының бірінші тармағы бойынша қазіргі уақытта 112 айыппұл салынды. Оның ішінде жеке кәсіпкерлер де бар, жеке тұлғалар да бар, жаңағы карантин шараларын бұзған азаматтар. Дәрігерлердің қорғаныс киімдері жеткілікті ма қазір ауданда? Олар қалай қорғанып жатыр? Оқшаулау дәрігерлерді деген секілді. Өйткені қазір тікелей байланысқа түсетін, науқас адаммен байланысқа түсетін дәрігерлер негіз оқшаулану керек қой, үйіне барғаннан гөрі басқа жерге жатқызылып деген секілді. Дәрігерлер жаңағы жеке қорғаныш киімдерімен қамтамасыз етілген, бір рет қолданылатын қорғаныш киімдері, көп рет қолданылатын қорғаныш киімдері жеткілікті түрде қамтамасыз етілген. Егер де осы науқастарды емдеген адамдар дәрігерлер карантинде қалу үшін
арнайы жататын орындар қарастырылған. Ондай жағдайға арнайы оксилерді тасымалдауға автокөліктерде қарастырылған. Сіздердің қазір жұмыстарыңыз бұрынға қарағанда бұйыл қиындай түсті ма? Енді мына коронавирус инфекциясымен бұйылдан бастап жұмыс күшейді. Жұмыс саны артты. Ең қиын тұсы қандай салада көрінеді жұмыстың ішінде? Халықпен байланысты ма, түсіндіру жұмысы ма, жоғалде басқа да біз білмейтін мәселелер бар ма? Маман ретінде осыны айтыңызшы. Біз енді сіздердің ішкі асханаларыңызды білмейміз ғой, бірақ біз білуге, халық білуге тиісті қандай дүниелер бар? Көбіне енді қиындығы туындайтын қазіргі мына пандемия кезінде, карантин кезінде халықтың арасында түсіндіру жұмыстарын жүргізу. Мониторинг тобы мен түсіндіру жұмыстарын жүргізеді. Осы сырқаттанушылықтың алдын алу мақсатында қандай іс-шаралар жүргізу керек, қандай карантиндік шаралар сақтану керек. Сол кезде көбіне халықта түсінбеушілік пайда болады. Әлі де маска кимеу, қоғамдық жерлерде маска жүру, көп шоғырланған жерлерге бару, осындай жағдайлар болып тұрады. Сіз той жиынға барасыз ба? Жоқ, өзім бармаймын. Ол енді сіз үшін өте ұятты, қадірлі адам болсаш, бару керек жер. Сонда да бармайсыз ба? Жоқ, әлі осы сырқаттан басталғалы бері енді шынымды айтқанда бір тойға барып көрмеппін. Жақындарыңыздың ішінде ауырғаны болды ма? Жоқ, болған жоқ. Ол сіздің кеңеске, сіздің біліктілігіңізге жүгінгеннен кейін солай болды деп ойлайсыз ба өзіңіз? Мүмкін толда деп ойлаймын. Себебі өйткені өзінің туыстарым арасында, жанұям арасында әрдайымда осындай талаптарды сақтандар деп қауым талаптарын айтып, сол талаптарды сақтандырғызып жүреміз. Алғашқы кезде, жаз кезінде әлі ешкімнің жақын туыстары қатты ауырмаған кезде, бұл көктем кезінде тіпті бұл ауру бізге беймәлім кезде, бұл бір әлемдік саясат, ешқандай вирус жоқ, бұл әлемдік экономикалық саясат деген секілді пікірлерді біз көп естідік әлеуметтік желіде. Сізге осындай адамдар кездесті ма? Мүмкін емес, жоқ деген секілді. Кездесті әрине кездесті. Мен басында осы инфекция пайда болған кезде көбінде осындай сенбеушілік пайда болып, жаңағы өтірік дегендей сенбеу жағдайлары болды, бірақ та кейіннен өздерінің көзқарастарын өзгертті ол кісілер. Енді сіздер арнайы инфекцияны оқыған адамсыздар ғой. Инфекция негізінен қайдан пайда болады? Неге бұл инфекция бізге осы уақытқа дейін беймәлім болды да аяқ астынан пайда болды? Демек, алдағы уақытта бізге тағы да бір беймәлім инфекциялар адамзатқа келе беруі де мүмкін ба? Ол енді болашақта қандай инфекция келетін, ол зертханалық зерттеп, ғылыми түрде зерттегеннен кейін оның қорытындылары айтылады. Ал осы инфекция туралы жалпы не айтасыз? Мысалы, мамандар енді айтады, сіз өзіңізде көріп жүрсіз ғой, бұл өте басқа инфекциялармен салыстырғанда өте қауіпті. Мысалы, адамның жүйке жүйесін бірақ зақымдап, бағана өзіңіз мысал келдірген секілді дәм сезбеу, иіс сезбеуге дейін алып барады. Сонымен қатар, бір ауырған адамдардың әлі күнге дейін, мысалы, аман есен жазылғанмен, сол ауырғанның әлі күнге дейін қиындығын, зардабын тартып жатқандар да бар екен да, мысалы, жаз кезінде, көктем кезінде ауырған. Осыған бір түсініктеме беріп өтсеңіз. Енді бұл инфекциямен ауырып өткен адамдар жазылып шыққаннан кейін енді әрине айтып жатыр, өте қиын ауру, сондай ауыр түрде, ауыр дәрежеде өтті деп атады. Сондықтан осы инфекциямен науқастанбас үшін алдын алу мақсатында жаңағындай алдын алу шараларын, сақтану шараларын ұстанған дұрыс.
Айгүл Мадиярқызы, сұхбат бергеніңізге рахмет. Енді 100-500 отырып сұхбаттасқан әрине жетпейді. Дегенмен де біздің өмір салтымыз қазір карантин кезінде осындай онлайн режимге өткен. Білімді де онлайн алып атырмыз. Өзімізге қажет нәрсені де онлайн тапсырыс береміз. Мінеке журналистикада да осындай бір жаңа жанр пайда болды. Өзіңізге алғысымызды білдіреміз. Рахмет. Құрметті көрермен, сіздер жетісу арнасынан скайп арқылы онлайн сұхбат бағдарламасын тамашаладыңыздар. Бүгін бізде қонақта Қарасай ауданының санитарлы-эпидемиологиялық бақылау басқармасының басшысы міндетін атқарушы Айгүл Сатыбекова ханым болды. Аман, сау болайық.